Сәлем, достар! Менің арнама қош келдіңіздер! Достар, каналға тіркеліп, лайк басып, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Бүгін мен сіздерге шахмат туралы айтатын болам. Баланы шахматқа берудің бес пайдасы. Шахмат – ежелден бері арнайы физикалық дайындықты қажет етпейтін қызықты спорт түрінің бірі. Сондай-ақ шахмат ойыны балаға ересек өмірде міндетті түрде қажет болатын қабілеттерді қалыптастыруға көмектеседі. Шахматтың балаға бес пайдасын ұсынамыз. Жағдайды жан-жақты көре алу. Жақсы шахматшы бірнеше қадам алға ойлап, қарсыласының қалай жүретінін біліп отырады. Әлемге әр түрлі бұрыштан қарай білу қабілеті баланың басқа адамдармен жылдам ортақ тіл табысуына және оларды жақсы түсінуіне көмектеседі. Шахматта қарсыласын аса құрметтеу, өз эмоцияларын ұстай алу және абыроймен жеңілу маңызды. Бұл қасиеттердің